Mesela her bir otbası, otbasının ki gezdik öte ülkenin otbasında neler bolat, türlü türlü problemalar bolu oturat. Otbasında yer kisi kimge karab ömür sürü gerek? Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga. Al otbasındağı ayel kisige men kimge karab ömür sürü deyip aytkım gelet? Ol Hadice anamızga. Jalpı duruz, başka da analarımız var. Bırak Hadice anamız siyahtı, başka ayeldiri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga karay algan jok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de Hadice anamız hiç kaşın kapa kılmagan. Başka ayelderi kapa kılıp koygan kez bolgan. Tıpta ayelderinin kapa bolup bir ay boyu söylespey koygan kezleri bolgan. Bir ay boyu barmay koygan kezleri bolgan. Bırak Hadice anamız da onday bolmagan. Hadice anamız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne bir tüyür bolsun net sürmegen, kaygı sürmegen. Subhanallah, görürüz mü? Arasında kanday degen süyüspenşilik ben kanday degen ne var? Mahabat var. Mine sol Hadice anamızla keşe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kıldı? Turmuz kılıp ne kıldı? Üylendi. Bul Hadice anamızın ömürün, Hadice anamızın özünün kitabını okuyduğun bolsanızlar öte köp dünyaları görüyorsunuzdur. Bu aytkan kezde, özün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kuanuğu menin kuana algan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin şöl degen kezde, su içken kezde, şölü kangan kezde, ol su içpesi soğan betine karap oturup, şölü kan algan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kaygırgan kezde, eşkaşan kuanışta oturmagan, Peygamberimiz kuangan kezde, eşkaşan kaygıda bolmagan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ağzına çıkan her bir söz üçün, ol bükül malın, canın, tıpte öz nefsin ortağa koyatınday derecede ol kısını hürmet degen. Allah Teala barşalarımızın otbasımızda osunday hadişalarımızdan bolup nasip etsin inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömrü jalgastırıp aytayık inşallah Binaul Ka'ba deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge peygamberlik kelmey turgan kezde, osı Mekke'de bir öte ülken okuyga boladı. Ol okuyga ne? Hazır mesela jaŋbır jawğanı körmediler al Mekke'de. Mana yerde jaŋbır jawğanı körgendir var mı? Var, var. Gördünüz mü? Kalay jauat jaŋbır? Maşallah. Ya, oslay jauatın jaŋbırlar var. Tağı da bul jerde sel bolup kuyatın jaŋbırlar var. 2-3 ay aldın, bul jerde sonunda jaŋbırlar jauat, joldağı maşinalardı kadıngıdey, anandayı bir ağaç siyaqtı neğip jinap tastaytınday derecede sel bolup na jerde. Köşelerde turgan maşina kadimgi suda ağaç aynalıp baratkan siyaqtı aynalatınday derecede sel bolup na jerde. Mınau özüñiz kördiñiz bolu jan jaktıñ bärligi tau. Mekke tauların orta anau Ka'ba Haram tauların ortasında ornalaşkan. Jan jaqa jawğan bükül jaŋbırlardıñ bir qayda qaray ağıp kelet, ol Haramğa qaray ağıp kelet. Kei kezde sonday bir zamandar bolğan, mınau tavaf kılıwdı adamdar mına jerge şeyin suuñ içinde jürüp tavaf kılğan kezleri bolğan. Kei kezde kadiñ bulaynan jüzüp tavaf kılğan kezleri bolğan. Sonday derecede su köp bolat ol jerde şe. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dövründe de peygamberlik kelmey turgan kezde de osılaynan köp jaŋbırlardıñ neticesinde kazırgı turgan Ka'bamız, Ka'bamızın duvaldarı neğip kalat, duvaldarı buzulup müjülüp kalat. Suğa müjülüp kalat da kıyrauğa şak bolup kalat. Süddettağına Araplar peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem osı jerde turatın Mekke Kurayştar Mekkeliktar ne kıladı? Sol Ka'banı kaytada kuruluş jasağısı kelet. Süydip Ka'bani buzup kaytadan jañadan ne qıladı? Jañadan qurulusun jasağısı keledi. Bırak ne qoyadı? Şart qoyadı. Qanday şart? Biz bul Ka'baga jümsaytın karajatımızda tek qana halal jolmen jasağan özimizdin peşene terimiz deydi qo jalpa. Halal eñbekken tapqan aqşalarmen qana quramız degen şart qoyadı. Süddetta xalıqtan halal jolmen tabılgan aqşalar ne qıladı? Jinaladı. Süddetta bul qaramdı ne qıladı? Quruğa hareket jasaydı. Al-Haram Ka'bani gördünüzdür. 4 burçlu Ka'bani gördünüzdür. Sol Ka'banın yanına bitip kalan bir ne tür avalni, ne tür bir fundament tur. Ya gördünüzdür qoy onu. Aslında kezinde Ka'ba sonday bolgan. Mana 4 burçlu bolgan joq. Mana jağı 4 burçlu, mana jağı sol avalni, biyik polni osılay tolığımen osınday Ka'ba sonday bolat. Bırak sol qurulusta karajat mınanı tolığımen quruğa ne qıla almay qalat? Karajat jetpeydi. Süddettağına mana jağın qaldırıp qoyup, tek qana mana 4 burçlu Ka'banın 4 burçlu kazırgı turgan körünüsü ne qıladı? Qurıladı. Bul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge al peygamberlik kelmey turgan kezde qattı selderden Kirauğa şak bolgan Ka'banın kurulusu osılay boladı. Yende Ka'banı kuradı. Bul jerdegi Ka'badagı en mağızlı dünya ol ne? Ol Hajarul Aswad. Ol bağanağı buruşta turgan, esiktin aldındağı turgan ol ne? Ol Karatas. Bul Karatas kezinde Adam Aleyhisselam'nın cennetten alıp tüsken tası deset. Kezinde ak bolgan, ökünüşke oray adamlardın künelermen sonunda ne bolgan deydi? Kara bolup kalgan deydi. Bırak ol Karatas, bul Ka'ba, bul zaman
заманға дейін бірнеше рет соғыстарда бұзылған. Және ол таста не қылған? Майдаланған. Майдаланған. Қазір тұрған қара тастың ішіне егер де сүйгендер болатын болса, басын тығып соның ішін сүйеді ғой. Бұл жерде қара тастың қазір кейбір-кейбір бөліктері ғана бар. Кейбір нелері ғана бар, бөліктері ғана бар. Барлығы жоқ, бірақ кейбір нелері бар, бөліктері бар. Дегенмен мұсылмандар үшін, тіпті сол кездегі әлі пайғамбарымызға пайғамбарлық келген жоқ, арабтар үшін бұл қара тастың орны ерекше болады. Сол үшін де адамдар сол жерде не қылады? Сол қара тасты қоюға таласып қалады. Неге? Өйткені ол қара тасты орнына қою бұл арабтардың ішінде не береді? Өте үлкен абырой береді. Сөйтіп бірнеше топтар, бірнеше тайпалар, бірнеше рулар сол жерде таласып қалған кезде аралары не қылады? Кеңдер дейді. Біз бұлай таласқаннан гөрі Абу Умайя ибн Мұғира деген кісі не қылады? Біз осы мешітке қарай осы жерге бірінші кім кіріп келсе, соған қойдырамыз дейді. Сөйтіп барлығы сол жерде отырып күтіп отырған кезде Құдайдың құдіретімен кім кіріп келеді? Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам кіріп келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кіріп келген кезде бағанағы таласып отқан адамдардың бәрі не қылады? Қуанады. Неге? Өйткені олардың алдында, олардың жастары үлкен болса да, анау пайғамбардың Мұхаммедтің саллаллаху алейхи вассалам жасы кішкентай болса да, бірақ ақылыменен, даналығыменен, әділдігіменен, қамқорлығыменен, қолы ашықтығыменен, жақсы, дұрыс ой айтуменен, дұрыс ақыл айтуменен олардың арасында өте абыройлы кісі болған ол кісі. Сүйдет таған аналардың бәрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның кіріп келгенін көргеннен кейін не қылады? Қуанып кетеді. Пайғамбарымызға айтады: "Ей Мұхаммед, сен келуден алдын біз мынаны қоюға не қылып жатқан едік? Таласып жатқан едік. Міне сен келдің. Осы жерден кім бірінші кірсе, сол қояды деп келіскен екен. Енді саған келді, біз қуанып жатырмыз. Мына тасты не қыл?" дейді. "Сен қоя ғой" дейді. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам даналығын қараңыз. Пайғамбарымыз бар тасты алып қоя салмайды. Сүретте үстіндегі киімін жерге жаятты, тасты алып үстіне қойып, әр рудың үлкендерін не қылады? Ол киімнің әрбір бұрышынан ұстатқызады. Сүйтіп барлығы көтеріп алып келіп қайда келеді? Мынау Кағбаның алдына келген кезде сол қара тасты алып не қылады кейін? Кағбаға қояды. Осылайша ананың барлығы сол қара тасты көтеріп алып барып қойғандай болып қалады осылайынан. Бұл оқиға не үшін тарих кітаптарында айтылады? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарлық келуден алдын да бұлар пайғамбарымызға не қылған? Сене білген. Пайғамбарымыздың үкімдерінен, пайғамбарымыздың ақылдылығынан, пайғамбарымыздың даналығынан ол кісінің айтқан сөздеріне толық не қыла білген? Итағат қыла білген. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарлық келуден алдын олардың ішіндегі ең сенімді, ең аманатшыл, ең дұрыс сөйлейтін, ең мейірімді, ең қамқор деген атақтарға, яғни қандай да бір жақсы мінез құлық болатын болса, сол мінез құлықтың бәрін жинаған адамдардың ішіндегі ең абыройлы адамдардың бірі болып болған болады. Бұл кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жасы әлі 40-қа жеткен жоқ, 33 пенен 40-тың арасындағы 34, 35, 36, 37 жастардың несі аралығында. Яғни 35 жасының ішінде 30-дан аса асқан жастың өзінде бұл елдің ішінде өте не болған? Елдің ішінде өте салмағы бар кісіге айналып болған болады. Жақсы, енді тағы да бір дүние айтып кетейік. Кеше бір кісілер бәлкім әл біреулер бар шығар солай ойлап жүрген. Қара тас деген мынау тұрған төрт бұрышты Кағбаның барлығы емес. Кағбаның есігін көрдіңіздер ғой. Сол Кағбаның есігінің жанында сыртын күміспен қаптап қойған, іші қап-қара болған не бар? Бір жері бар. Сырты күміспен қапталған, тек қана бір ғана бас сиятын, сырты күміспен қапталған, іші қарайтып қойылған бір не бар? Тас бар. Қара тас деп соны айтады. Кағбаның төрт бұрышты барлығын айтпайды. Жақсы ма? Енді мынандай керемет сұрақ бар. Мысалы бір жерде отырған кезде адамдарға жасырылатын мынандай бір сұрақ қойса болады. Өмірде бір ғана жұмыс бар, бір мезетте тек бір адам істей алады. Өмірде бір ғана тірлік бар, бір ғана жұмыс бар, бүкіл әлемде бір мезетте тек бір ғана адам істей алады. Ол не? Ол қара тас сүйу. Өйткені ол жерге бір адамның басы сияды. Одан басқа ешкім оны не қыла алмайды, істей алмайды, және ол біреу ғана. Бір мезетте бір адам істей алатын сол ғана. Қара тасты сүйу ол сүннет амал. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннет амалы, бірақ тағы да біз білуіміз керек болған дүние мынау. Біз қара тасты сүйіп атқан кезімізде, не болмаса қара тасты айналып жатқан кезімізде, Кағбаны ұстап жатқан кезімізде жақсылықты, жамандықты, бақыттылықты, бақытсыздықты сол береді деп ойламаймыз ешқашан.
Жақсы ма? Біз қаратасты сүйеміз, не үшін? Пайғамбар сүйгендігі үшін. Біз қағбаны айналамыз, не үшін? Құдайдың бұйрығы болғандығы үшін. Бізге бақыт береді деп емес. Бізге бақыт береді. Өйткені бақыттылықты кім береді? Ол Алла береді. Ол Алла береді. Ал неге біз оны істейміз? Сол Алла осылай орында дегендігі үшін ғана. Айтпасам ол тастың басқа тастан ешқандай несі жоқ. Айырмашылығы жоқ. Қаратас пенен басқа тастың ешқандай несі жоқ, айырмашылығы жоқ. Ол ешкімге бақыттылық, ешкімге перзент, ешкімге денсаулық, ешкімге мал дүние бермейді. Мал дүние, перзент, денсаулық, атақ, абырой, бақыттылық беретін ол жалғыз кім? Жалғыз бір Алла. Анау адамдарда бір мындай жаман сөз бар. Сендер де барып, біз мәселен барып, әулиелердің басына барып, бітіп жалынып атсақ, сиініп атсақ, сендер де барып Қағбаға солай істейсіңдер ғой дейді. Біздің айырмашылығымыз, бұл істеп жатқан кезіміздегі айырмашылығымыз, ойба маған бақыттылық бер, денсаулық бер, бала бер деп істемейміз. Тек қана Алла субхана тағала солай бұйырды, солай айналуға, болды, солай ғана не қыламыз? Айналамыз. Бақыттылықты, денсаулықты, өмірді, балашағаны кім береді бәріне? Жалғыз Алла береді. Хатим деп аталады, не болса Хиджрул Исмаил деп аталады. Бұл Қағбаның іші. Бұл Қағбаның іші деп есептелінеді. Оның іші Қағбаның іші болып есептелінеді. Көрсеңіздер соның жанында көп адамдар неге оған кезекке қойып қойып соған кезек-кезек адамдар не қылады? Кіргізіп шығарып жатыр. Кімде кім соның ішіне кіріп намаз оқса, ол кәдімгі Қағбаның ішіне кіріп намаз оқығандай болады. Соның ішіне кіріп намаз оқса, Қағбаның ішіне кіріп намаз оқығандай болады. Жалпы Мекке Мединада адамдар қатты таласатын үш орын бар. Мекке мен Мединада адамдар қатты таласатын үш орын бар. Мединада Рауда. Мединада Рауза. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның үйі мен минбарының арасындағы орын. Пайғамбарымыз айтады, менің үйім мен минбарының арасында жәннаттың бақшасы бар дейді. Адамдар сол жерге таласады. Біріншісі, екінші таласатын нәрсе бағанағы Хатимнің ішіне кіруге таласады. Өйткені бұның ішіне кіріп оқыған намаз Қағбаның ішіне кіріп оқыған намаздай болады. Ал үшінші көп таласатын орын не? Қаратасты сүйу болады. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не қылған? Ол қаратасты сүйген, ол сүннет қылған. Бірақ ол деген сөз біреуді ұрып, соғып, итеріп, айқайласып, кіріп, сүйіп, кіріп намаз оқуды деген нәрсені білдірмейді. Бірақ дегенмен, егер де біздер сол жерде таласып жатқан адамдарды көрсек, біз олар жайында жақсы ой ойлаймыз. Сонша жерден келді, қайтып келе ала ма, келе алмай ма, өмірінде бір арманы, сол арманға жету үшін солай істеп жатыр деген бір не? Ойымыз ғана. Әшін қарапай, мәселен, адам кей кезде адамдар жаңағыдай осындай таласып атқан кезді көріп, ой, мыналар адам ба, мәдениетсіз, үйтсе болады ғой, бүйтсе болады ғой деп әңгіме айтады. Неге солай әңгімелер болады? Бірақ кеше Шымкенттегі Наурызды көрсіздер ғой, не болған? Әшейін бір палауға бір-бірін ұрып, боқтасып таласып жатыр. Әшейін бір палауға солай ұрып, таласып, боқтасып жатыр да. Сол үшін бір қарапайым бір дүниеде қарапайым нәрселерде де адамдардың табиғаты сондай. Бір қызық деп айтса адамдар барып соған неғып кетеді, таласып кетеді. Ал бұл бешараларда, бұл момын мұсылмандарда соны бір арман көргеннен кейін, ұзақ 5000 километрден келгеннен кейін, біреулер 10000 километрден келгеннен кейін, қайтып келе ала ма, келе алмай ма білмегеннен кейін соған таласып атқан мұсылман деп қабылдаңыз болды. Ана жақты таласып атқан адам сияқты, мына жақты таласып отыр деп қабылдаңыз болды. Бірақ ол деген сөз, таласқан кезде біреуді ұрып соғуға, біреуді итеруге, біреуге зиян беруге шариғат не бермейді? Рұқсат бермейді. Бинаул Қағба міне осылай болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осылайша не қылды? Қағбаның қаратасын қойды.